Астанада Қазақстан Global Invest форумы жалғасып жатыр. Бүгін шетелдік компаниялармен 10-нан астам келісім жасалып, 3 миллиард доллардан астам инвестицияларға қол жеткізіледі деп күтіледі. Форум өтіп жатқан экспо алаңындағы әріптесім Жұрағат Баман жиында айтылғанның бәрін толық тарқатуға дайын. Сөз өзіңізде, Жұрағат. Рахмет, Жамбыл. Қазақстанға соңғы жарты жылда 10 миллиард доллар инвестиция құйылған. Бұл туралы инвестфорумда салаға жауапты министр Жеңіс Қасымбек мәлімдеді. Айтуынша, шетелден тартылған қаржы көбінесе тау-кен, ауыл шаруашылығы, көлік және логистика салаларын дамытуға бағытталған. Бүгінгі жиынға Еуропа, ақыш және Азия елдерінен 100-ден астам алпауыт компаниялар басшылары мен өкілдері келген. Жоспар бойынша бүгін олармен жалпы сомасы 3,5 миллиард доллардың 12 келісіміне қол қойылады. Министрдің сөзінше, форум алаңдарында шетелдіктерге Қазақстанның инвестициялық ахуалы жіті таныстырылып жатыр. Ең басты мақсаты біздің Қазақстандағы инвестициялық климатты көрсету. Бұл айтқанда, соңғы 25 жылдың ішінде осы Орталық Азияға келген инвестицияның 70% Қазақстанға келді. Енді осы трендті жалғастыру керек. Бүгін жалпы біз 12-13 келісімге қол қояйын деп отырмыз. Ол келісімдердің сомасы жалпы 3,5 миллиардтан асайын деп отыр. Ол әр түрлі салаларда. Форумның ашылуында премьер-министр Бақытжан Сағынтаев сөз сөйледі. Үкімет басшысы соңғы 10 жылда елге 250 миллиард доллар тікелей инвестиция құйылғанын бастады. Айтуынша, бұл көрсеткіш Қазақстанға инвесторлар тарапынан сенім зор екендігін көрсетеді. Премьер-министр елдің заңы, сот жүйесінің бәрі инвесторлардың ыңғайына арықталғаны, қай салаларда әріптестік орнату тиімді екенін жөнінде де баяндады. Қазақстанға әсіресе геологиялық барлау, шикізатты өңдеу салаларында инвестициялар қажет, деді премьер Бақытжан Сағынтаев. Келер жылдың басында Астана қаржы орталығы ашылатынында тілге тиек етті. Онда инвесторлардың іс жүргізуіне бар жағдай жасалады деп түйіндеді ол. Әзірге бар ақпарат осы, толығырақ кешкі жаңалықтарда баяндайтын боламын. Сөз тізгіні өзіңде, Жамбыл. Жұрағат, рахмет, олай болса ақпар күтеміз.